Қазақстанда жеңілдетілген автонесиелеу тетігі бағдарлама өзгеріске ұшырағаннан кейін қалай жұмыс істейді? Елімізде жаңа өзгерістер енгізілді. Олар бағдарламаны тұтастай кеңейтті, бірақ қазақстандықтар үшін жеңіл көліктерді сатып алу мүмкіндігін шектеді. Бүгінгі шығарылымда біз жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасының барлық жаңалықтары туралы айтып береміз. Жеңілдетілген автонесиелеу бұл қазақстандықтарға төмен проценттік мөлшерлемемен несиеге автокөлік сатып алуға мүмкіндік беретін мемлекеттік бағдарлама. Ол 2015 жылдың көктемінде, содан кейін 2022 жылдың 16 мамырында қайта іске қосылды. Ал 2023 жылғы 6 ақпанда револьверлік қағидат бойынша жеңілдетілген автонесие алуға өтінімдер беру жөніндегі пилоттық жоба іске қосылды. Сол кезде қазақстандықтар жаңа порталдағы барлық лимитті 18 секундтың ішінде тауысқан еді. 2023 жылдың маусым айында Қазақстанда жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы қайта форматталатыны туралы жария етілді. Енді бұл өңірлерге автобустар сатып алуға кредит беру бағдарламасы болмақ. Бейінді ведомство өкілдері бұл шешім қолда бар қаражатты барынша тиімді пайдалану үшін қажет деп түсіндірді. Қоғамдық көлік паркін жаңартуға басымдық беріледі. Қазақстанның индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі айғақ ретінде мынадай сандарды жариялады. Елімізде күн сайын 9,13 миллион қазақстандық қоғамдық көлікті пайдаланады. Бұл ретте бірқатар қалаларда автобустардың тозуы 90%-ке жеткен. Мысалы, қоғамдық көлік паркі Қостанайда 90%, Талдықорған мен Оралда 70%-ке ескірген. Елімізде автонесиелеу бойынша қаржыландырудың екі бағдарламасы бар. Біріншісі Қазақстанның даму банкі арқылы, екіншісі өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы, яғни өндірушінің кеңейтілген жауапкершілігі операторының қаржысына. Басқаша айтқанда, кәдеге жарату төлемдері шеңберінде жұмыс істеді. Бағдарламаға қаражат Қазақстанның даму банкінен де, өнеркәсіпті дамыту қорынан да түсті. Бірінші көзден 82 миллиард теңге, екіншісінен 100 миллиард теңге бағытталды. Жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы енді қалай жұмыс істейді? Енді өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы жеңілдетілген автонесиелер қолжетімсіз болып қалды. Бірақ индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілдері бағдарлама жұмыс істейтін болады деп мәлімдеді. Қарыз Қазақстанның даму банкі желісі бойынша беріледі. Яғни өнеркәсіпті дамыту қорынан түскен қаражат әкімдіктердің өтінімдері бойынша тек жолаушылар тасымалымен айналысатын қоғамдық көлікті сатып алуға бағытталатын болады. Жеке тұлғаларда жеңілдетілген автонесиелеуге қаражат қашан бөлінеді? Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі өкілдерінің айтуынша, бағдарлама ауысқанымен оның іс-қимыл алгоритмінде ештеңе өзгерген жоқ. Жаңа несиелер алдыңғы қарыз алушылар несиеге сатып алған машина үшін жарналарды төлей бастағаннан кейін ғана беріледі. Яғни қаржыландыру револьверлік әдіспен жүзеге асырылады. Лимиттерді толық игергеннен кейін автонесие беру бастапқы қарыз алушылар қайтаратын кредиттік төлемдер есебінен несиелеудің револьверлік тетігі негізінде жүзеге асырылады. Содан кейін қатысушы банктер автонесиелер бойынша өтінімдерді жинауды жалғастыратын болады. Жалпы жеңіл автомобильдерді сатып алуға несие беру бұрынғы шарттар негізінде жүзеге асырылады. Сыйақы мөлшерлемесі 4%, кредит беру сомасы 10 миллион теңгеден аспайды. Қаржыландыру мерзімі 7 жылдан көп емес. Бастапқы жарнаны салмауға да болады. Көлік құралының құны 15 миллион теңгеден аспауы керек. Несиелеу екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асырылады. Қаржыландырудың ашықтығын қамтамасыз ету үшін министрлік міндетті шартты енгізді. Оған сәйкес екінші деңгейлі банктерде қарыз алушылардың мәртебесі мен қаржыландыруды ұсыну мерзімін бақылайтын автоматтандырылған жүйесі болуға тиіс. Сондай-ақ бір қарыз алушыны 2 жыл ішінде бір реттен артық қаржыландыруға тыйым салатын шектеу қарастырылған. Жеке қаражат бүгінде жеңілдетілген автонесиелеудің мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыс істейтін қазақстандық банктердің ресми сайттарын тексерді. Барлық қаржы ұйымдары бағдарламаның жұмыс істейтінін айтады, бірақ өтінімдерді қабылдау уақытша тоқтатылды. Себебі ұсынысқа қарағанда сұраныс көп. Яғни осы мақсатқа мемлекет бөлген қаражат 4%-пен автокөлік сатып алғысы келетіндерге жетпей тұр. Бүгінде банк өкілдері бұрын берілген құжаттарды өңдеп жатырмыз деп мәлімдеді. Әрбір қаржы ұйымының ресми порталында электрондық кезек жұмыс істейді. Оның көмегімен өтінімдердің жай-күйін тексеруге болады. Несиелер кезек тәртібімен револьверлік қаражат есебінен беріледі. Жалпы Қазақстанның даму банкі жеңілдетілген автонесиелеуге 82 миллиард теңге бағыттады. Енді осы ақша өтілген кезде ғана азаматтар бағдарламаның игілігін көре алады. Өнеркәсіпті дамыту қорының қаражатына индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі жыл сайын 700-ге жуық автобусты жаңартуды жоспарлап отыр. Бұл 100 миллиард теңге. Жалпы 7 жыл ішінде 5-7 мың шамасында қоғамдық жолаушылар көлігі сатып алынады деп күтілуде.